Өңірдегі коронавирусқа қатысты жағдай жергілікті коммуникациялық қызмет алаңында өткен онлайн-брифингте айтылды. Мониторинглік топ өкілдері індеттің алдын алу бойынша соңғы айда жүргізілген жұмыс нәтижесін қорытындылады. Облыста COVID-19 бойынша ахуал қандай? Тілшіміз баяндайды. Провизорлық және инфекциялық стационарларда медициналық көмек көрсету жөнінен жағдай тұрақталды. Бұл туралы арнайы брифингде медициналық қызметкерлердің сапасын мониторинглеу тобының жетекшісі Нұрлан Жахин хабарлады. Дегенмен емдеу орындарының базасын жарақтау жұмысы әлі де жалғасуда. Мысалы, ақхалаттыларды тасымалдау және шаруашылық қажеттіліктер бойынша көлік мәселесі шешімін тапқан. Мысалы, бұған дейін мониторинг арқылы көп салалы қалалық ауруханада көліктің жоқтығы анықталған болатын. Бұл оңғайсыздықты және жеделдіктің төмендігін тудырған болатын. Мәселе шешілді. Балондарды тасымалдау бойынша көлікпен қамтамасыз етілген шарт бойынша балондарды жеткізетін фирма айналысатын болды. Провизорлық стационарларға персоналды және шаруашылық қажеттіліктерді тасымалдауға арналған УАЗ машинасы бекітілген. Нұрлан Жахин 103 нөміріне түсетін қоңыраулардың да сирегенін айтты. Мәселен, шілденің басында 700-ден астам шақырту болса, қазір 300-ге дейін төмендепті. Провизорлық және инфекциялық стационарларға жатқызу жағдайларда азайған көрінет. Осыған байланысты төсек қоры 300 орынға босаған. Брифингіде дәрі-дәрмек қажеттілігі мен кадр тапшылығы мәселесі де қозғалды. Мағжан Жұмабаев, Қызылжар, Есіл, Мамлют, Уәлиханов аудандарында дәрі-дәрмектерге қажеттілігі барлығы анықталды. Қабылданған шараларды ескере отырып, жағдай жақын арада тұрақталады деп үміт артып отырмыз, өйткені жұмыс белгілікті жүргізілуде. Мамлют және Уәлиханов аудандарында кадр тапшылығы анықталды. Оның ішінде реаниматолог, инфекционист, рентгенолог, анестезиолог, педиатр, жалпы практикалық дәрігер тапшылығы байқалады. Жалпы өңірде негізгі көрсеткіштер мен денсаулық сақтау саласына түскен жүктеме бойынша оң динамика байқалады. ИВЛ аппараттары жеткілікті. Олардың қажеттілігі өткен аймен салыстырғанда 1,5 есеге кеміген. Онымен қоса 85 ИВЛ құрылғысы мен 100-ден астам оттегі концентраторларының келуі күтілуде. Аталған медициналық аппараттарға арналған қаржы республикалық және жергілікті бюджеттерден қарастырылып отыр. Мәселен, бұл мақсатқа облыстық қазынадан 528 миллион теңге бағытталған. Маржан Қасымбек, Данаш Хамзина, муниципалдық телеарна.